Сәлеметсіздер ме достар, қалдарыңыз қалай? Біз сіздермен 6-шы сынып оқушыларына арналған математика оқулығы, автор Алда Мұратова. Осы оқулықтың 136-шы есептен бастап шығарылуын қарастырайық. Яғни 136-шы есеп бұл кері пропорционал тәуелділік деген тақырыптың есебі. Кері пропорционал тәуелділік. Кері пропорционал тәуелділік дегеніміз не? Ол егер бірінші шама бірнеше есе артқанда екінші шама сонша есе кемуін кері пропорционал тәуелділік дейміз. Немесе бірінші шама бірнеше есе кемігенде екінші шама сәйкесінше сонша есе артуын кері пропорционал тәуелділік дейміз. Осы кері пропорционал тәуелділіктің алдында біз тура пропорционал тәуелділік деген тақырып өткен болатынбыз. Ол кезде екеуі қатар артатын. Бірінші шама неше есе артса, екінші шама да сонша есе артып отыратын. Немесе бірінші шама қанша есе кемсе, екінші шама да сонша есе кеміп отыратын. Яғни біз қазір кері пропорционал тәуелділіктің сол тақырыптың есептерін шығарамыз. Алдыңғы сабақта 125-ші есебінен 135-ші есебіне дейін шығаруларын қарастырғанбыз. Қазір есеп нөмірі 136-тан бастап қарастырайық. Нөмір 136-шы есеп. Тапсырманы 30 жұмысшы 6 күнде орындау керек. Тапсырманы межелеген күннен бұрын орындау үшін жұмысшылар санын 20%-ке арттырды. Тапсырма неше күн бұрын орындалады? Неше күн бұрын дейді сұрақ. Иә? Тапсырма біреу. Тапсырма өзгермейді. Ортақ. Тұрақты тапсырма. Так, бұл жерде өзгеретін жұмысшы саны. Сосын жұмыс орындайтын уақыты. Отыз жұмысшы алты күнде орындау керек. Енді жұмысшы санын 20%-ке арттырады. Яғни отыз жұмысшының 20%-ін қосады арттырғанда. Сонда ол неше күнде орындайтыны белгісіз. Бірақ бізден сұрап тұрғаны бұл емес. Неше күн бұрын орындайды. Яғни неше күн бұрын орындайды десе, алғашқыда ол алты күнде орындау керек еді. Жұмысшы саны көбейген кезде күн азаяды, иә? 6 азайтылған x. Бізден сұрап тұрған осы. Неше күн бұрын орындайды деп осыны сұрап тұр. Демек, осы жерден біз қазір мынаны есептеп алайық. Неше жұмысшы кеп қосылды соны. Сонда неше жұмысшы болған? Яғни 30-ға қосамын. Оның 20%-і 100-ден 20 деген санды. Сонда мынаның бір нөлімен мынаны нөлге кетеді, мынаның бір нөлімен мынаны нөлге кетеді. 2-ні 1-ге бөлем, 2, 3-ке көбейтсем 6, 10 30-ға қоссам 36. Сонда 36 жұмысшы болды. Енді осы жерде мынандай кері пропорция мынау тәуелділік шығады. Осыдан 30-дың 36-ға қатынасы тең x-тің 6-ға қатынасы. Ортаңғы мүшені белгісіз, соны табу үшін 2 шеткі мүшені көбейтем де белгілі ортаңғы мүшеге бөліп тастаймын. Яғни 6 мен 36 6-ға қысқарады да, мына жерде 6 қалады. 6-ға бөлгенде сосын 6 мен 30 тағы да 6-ға қысқарады. Мына жерде 5 қалады. Қалған жердің барлығында 1. Яғни 5 күн. 36 жұмысшы 5 күнде орындайды екен. Бізден сұрап тұрған бұл емес. Бізден сұрап тұрған неше күн бұрын орындалады дейді. Демек 6-дан 5-ті азайтамын. Сонда бір күн бұрын болып тұр. Тапсырма 36 жұмысшы жұмыс істеген кезде алғашқыға қарағанда бір күн бұрын орындалады екен. Келесі есебіміз нөмірі 137. Так, бұл есепте моторлы қайық, бұл есеп жұлдызшалы есеп екен. Яғни қиынырақ есеп. Моторлы қайық өзенде ағыспен жүзіп А пунктінен В пунктіне 2,5 сағатта барады да 3 сағатта қайтады. Моторлы қайықтың ағыспен жүзгендегі жылдамдығы белгілі 20,4 км/сағат. Ағыс жылдамдығын табыңдар дейді. Так, ара қашықтық өзгермеген. S километр тұрақты. Жылдамдық. Сосын уақыт. Біріншінде ағыспен жүзген дейді. Яғни
Kayıkın jıldamdığına ağız jıldamdığı kosuladı. Sol kezde ol 2,5 saatte bargan. Sosun ağızga karşı jüzüp kayıkın jıldamdığından ağız jıldamdığını azaltam 3 saatte kaytkan. Енді мынау белгілі дейді. Қайықтың жылдамдығы мен ағыспен жүзгендегі жылдамдығы моторлы қайықтың 20,4 километр сағат дейді. Так, сұрақ, ағыс жылдамдығын табыңдар. Ағыс жылдамдығын табайық. Неше километр сағат екенін үш жерден. Так, ондай болса ағыс жылдамдығын табу керек болса, бізге қайықтың меншік жылдамдығының қажеті жоқ. Енші мына жерден қайықтың меншікті жылдамдығын ағыс жылдамдығы арқылы өрнектеп аламыз. 20,4 мына қосылғыш екінші жаққа барғанда азайтылады. Сонда бізде жаңа пропорция пайда болды. Мынау екеуінің қосындысы 20,4. Сәйкесінше 2,5 сағат. Енді мына жерде мына қайықтың жылдамдығының орнына мынаны қоямын. 20,4 азайтылған V өзен ағысы. Мына жерде өзен ағысы V. Азайтылған тағы да V өзен ағысы деген бір. Бұл 3 сағатта. Енді осы жерден қарап отсақ, мынадан қазір пропорция құрылады, соның құрамында өзен ағысы ғана қалды. Бізден сұрап тұрған сол өзен ағысын табу керек. Үш жерден мынандай кері пропорция мынау тәуелділік шығады. Сонда құратын болсақ 20,4 азайтылған V өзен ағысы, жақшаларды алып тастасақ ештеңе өзгермейді ғой. Азайтылған V өзен ағысы осыған қаттасы кері пропорционал болғандықтан 3-тің тең 3-тің 2,5-ке қатынасына тең. Так, белгісіз мына ортаңғы мүшенде тұр. Енші ортаңғы мүшені табу үшін екі шеткі мүшені көбейтем. Екі бүтін оннан беске. Шеткі мүшесі 2,5 қой. Бөлем белгілі ортаңғы мүшесі 3-ке. Так, 20,4-пен 3-ті қысқартып жіберсем 6,8 деген сан шығады мына жерде. Демек 6,8 көбейтіп 2,5 деген қалды. Осыдан мына V өзен ағысы дегеннің екеуінде оң жаққа жіберсем, екеуінде таңбалар плюс болып барады. Екінші жаққа барғанда қосылады екінші жаққа. Сол жағында 20,4 қалды. Мына екеуінің көбейтінісі келеді де одан азайтылады. Сонда мынаны өзін өзін қосқанда екеу пайда болды, иә? 2 еселенген V өзен ағысы тең 20,4 азайтылған мыналардың көбейтінісі 6,8 бен 2,5 көбейтінісі. Белгісіз көбейткішті табу үшін 2-ге бөлем. Барлығын 2-ге бөліп шығамын. Сонда 20,4 2-ге бөлсем 10,2 деген қалады. Азайту мына тұрған санды 2-ге бөлсем 2 мына мен қысқартта 3,4 көбейту 2,5 деген қалады. Енді осы жерден өзен ағысын есептеп тауып алуға болады ғой. Тең есептейтін болсақ 3,4 2,5-ке көбейтейік мына жерге бағанып. Жиырма екі сойда 15 сойдағы мен 17 8 6 қосқанда 0 15 бір ойда 7 ойдағы мен 8 бүтір деген екі сан бар, екі сан қалдырып бүтір айырамын. 8,5 сосын оны 10,2-ден алып тастаймын.
Yani bir iki tet bunlar 12'den 5 alın kezde 7 ötürdüğün aslına ötür 9'dan 8 alın da 1 yani bir iki tet koyan işte en kalan çok. Demek 1 bütün 10'dan 7 1 bütün 10'dan 7 kilometr saat diye çıktı. Sonunda meninizde oturan özünün ağısı bir bütün 17 kilometr saatka teng boladı ekan. Tak, kelesi esep nömeri 138 amaldarda orundaңдар deydi. Birinci tapşırması 1.8 көбейтілген жақша ішінде 5.9 азайтылған 2.20'dan 11 жақша жабылады қосылған екінші жақшада 2'den 1 қосылған 0.128 жақша жабылады бөлінген 0.13 113 тең. Амалда орындаймыз. Бірінші амал мына жақшаны ішін орындап аламыз. Яғни 5.9'dan азайтам. 2.20'dan 11'ді. Алымында бөлімінде 5-ке көбейтсем 155-теге шығады. Сонда 5.9'dan азайтам 2.155-ті. Нәжеге 0 қоям. Бірін берем, 10'dan 5 алған кезде 5. 1'e кетті 8, 8'den 5 алғанда 3. Өтірдің астына өтір келеді, 5'ten 2 алғанда 3. 3.135. Сосын соны 1.18'ге көбейтем. Екінші, 3.135'ті 1.18'ге көбейтеміз. 44 ойда 24 ойдағы мен 28 екі ойда 24 ойдағы мен 26 бірге көбейткенде мынау өзі жазылады 335 міне соңғы цифры бірдің астына келеді қосу 0 13 1 ойда 9 ойдағы мен 10 1 ойда 5 ойдағы мен 6 өтірден кейін 1 2 3 сан бар 1 2 3 сан қалдырамын өтір соңғы нөлді жазбай ақ қойсақ болады 6.103 деген шықты үшінші амал үшінші амалда мына жақшаны ішін орындаймын яғни 2'den 1'ге қосам 0.128'ді алымында бөлімінде 5'ке көбейтсек 10'dan 5 демек 0.15'ге қосам 0.128'ді разряд бойынша қосқанда мына жерге 0 қоямын 0'ге 8'ді қоссам 8 5'ке 2'ні қоссам 7 өтірдің астына өтір келеді 0'ге 0'ді қосқанда 0 0.178 енді оны бөлем 0.113'ке 4'ші амалда 0.178'ді бөлем 0.113'ке мына өтірді бөлгішті 2 орынға жылжытсам бұл ары 2 орынға жылжып жүрсем мына жерден де өтірді 2 орынға жылжытып мына жерге қоямын так сосын 6'тан берсем 6 жерде 3 18 1 ойда 6 жерде 6 6 жерде 1 6 ойдағымен 7 айырмасы 0 6 деген сан шықты енді соны аламын да қосам мен 6.103'ке 5-ші амал 6.103'ке қосам 6 деген бүтін санды бұл бүтін бөлігіне келіп қосылады да 12.103 деген сан шықты яғни менің мына есебімнің мәні 12.103'ке тең болды. Екінші тапсырмасын көрейік. Жақша ішінде 113.13 қосылған 65.19 жақша жабылады бөлінген 32 қосылған жақша ашылады жақша ішінде 67.122 азайтылған 17.163 жақша жабылады бөлінген 87
Әуелі бірінші жақшаның ішінде орындап аламыз. Бірінші амалда 113 бүтін 10-нан 3-ке 65 бүтін 10-нан 9-ды қосамыз. 12 бір ойда үтірдің астына үтір келеді. 8 ойдағы мен 9 дәрежеден 7 1 179 бүтін 10-нан 2. Енді оны 32-ге бөлеміз. Екінші амал 179 бүтін 10-нан 2-ні бөлемін 32-ге. Дәрежеден қайырамын. Так, 5 6-тан берсем 18 болып басып кетеді. 5-тен беремін. 5 жерде 2 10. Бір ойда 15 ойдағы мен 16. Айырмасы 19. Енді үтірден асып кетейін деп тұрғандықтан үтірден әже қоямын да үтірден асып 2-ні түсіремін. Так, енді 6-тан беремін. Соңғы 2 мен аяқталып тұр. 6 жерде 2 12, бір ойда 6 жерде 3 18 ойдағы мен 19. Айырмасы 0. Сонда мына жерден 5 бүтін 10-нан 6 деген шықты. Келесі жақшаның ішін орындаймын. Үшінші амал 67 бүтін 122 санынан 17 бүтін 163 санын азайтамын. 2-ден 3 алынбайды, мынаны бірін беремін. 12-ден 3-ті алған кезде 9. 1-ден 6 алынбайды, бірі кетіп қалды, иә. Мынаны бірін беремін. 11-ден 6 алғанда 5. Үтірдің астынан үтір келеді. Мына жерде 6 қалды, бірі кетіп. Алынбайды 7, сондықтан мынаны бірін беремін. 16-дан 7 алғанда 9. Бірі кетіп 5 қалды, 5-тен 1-ді алғанда 4. 49 бүтін 159. Оны 87-ге бөлемін 4-ші амалда 49 бүтін 159-дан бөлемін 87-ге. Одан қайырам, сондықтан 0 бүтін беремін. Өйткені үтірден асып келіп тұрмын. Так, 6-дан берсем 48, бірақ мына жерде 56 болып 5 қосылады да 53 болып басып кетеді мынадан. Сондықтан 5-тен беремін. 35, 3 ойда 40, ойдағы мен 43. Айырмасы 0, 9-дан 3 тағанда 6, 4-тен 4 тағанда 0. Мына 9 түсіремін. Так, 9 бен аяқталып тұр, 7-ден берейін, е? 7 жерде 7-м 49, 4 ойда 56, ойдағы 4-ті қосқанда 60. Айырмасы 0. 0 бүтін 100-ден 57 деген сан шықты. Соны қосам, екінші амалда мына 5 бүтін 10-нан 6-ға. Сонда 5-ші амал 5 бүтін 10-нан 6-ға қосам 0 бүтін 100-ден 57-ні. 0 қосам, қоямда 0-ге 7-ні қосқанда 7, 6-ға 5, 11, бір ойда үтірдің астынан үтір, 5 ойдағы мен 6. 6 бүтін 100-ден 17 деген сан шықты. Так, келесі есеп нөмірі 139. Есепті пропорция құру арқылы шығарын дейді. 139-дан 144-ке дейін пропорция құр дейді. Көрейік. Нөмір 139. Бауыржан ақшасына әр қайсының бағасы 200 теңгеден аквариумына бірдей 9 балық сатып алады. Бауыржан ақшасына әр қайсының бағасы 200 теңгеден аквариумына бірдей 9 балық сатып алады. Егер бір балықтың бағасы 25%-ке арзандатылса, Бауыржан сол ақшасына неше балық сатып ала алады дейді. Так, 9 балық 200 теңгеден әрқайсысы. 9 балық бағасы 200 теңгеден. Бұл балықтың бағасы, бір балықтың бағасы. Баға, нәжеге балық. Так. Егер бір балықтың бағасы 25%-ке арзандатылса дейді. Яғни, мынау бір балықтың бағасы осы 25%-ке арзандатылса дейді. 200-ден соның 25%-ін алып тастаймын. Бауыржан сол ақшасына неше балық сатып ала алады? X сұрақ. Неше балық сатып ала алады деп осыны сұрап тұр.
Demek ben esepteb alayık awel. 200 azaytılgan 225%. Ol 125. Dani 2 nol men dani 2 nol ketet. Sonra 25'ti birge bölsem 25, 2 kubitsem 50, 200'den 50 daha da 150 tengeden çıkat. Şimdi geri proporsiya kurulat. 9'dan x'ke katnası teng 150'den 200'ge katnası degen. Belgisiz ortağın müşeyin tapkanda 2 şetki müşe 9 ben 200'de kubitemde belgili ortağın müşe 150'ge bölem. Nanın bir nölü men nanın bir nölü ketedi. Na 2 ben 5'ke kıskartsam na 4 kalat 5'ke bölgende nanın 5'ke bölgende 3 kalat. 9 ben 3'ke kıskartsam na 3 kalat na 1 kalat. Sonda 3'te 4'ke kubitsem ol 12 balık satıp alalat eken. 150 tengeden 12 balık satıp ala alada. Sonra Bağırjan 1800 tengeye balık satıp alıp tır ya. 9'da 2'ye kubitsem 1800. Tak 150'de 12'ye kubitsem 1500. Sonra 2'ye 300. 1800 şahat. Kelesi 140'ın şesep. Olda jılgı şalı esep eken. Esep nömeri 140. Bu da kıyında atılıp berengen esep deyip. Tak. Arbanın aldıngı doğalağının sırtkı şengberinin uzunluğu 2,18 metr. Aha. Arba berilgen. Tak. Aldıngı doğalağının sırtkı şengberinin uzunluğu 2,18 metr. Doğalağı berilgen. Doğalağı. Так, ал артқы доңғалағының сыртқы шеңберінің ұзы 4,4 метр. Арба неше метр қашықтыққа барғанда оның алдыңғы доңғалағы артқы доңғалағынан 200 айналым артқа айналады. Мына жерде айналым. Доңғалақтың айналымы. Так, алдыңғы доңғалақтыққа 2,18 метр. Артқы доңғалақтыққа 4,4 метр. Так, сосын арба неше метр қашықтыққа барғанда оның алдыңғы доңғалағы артқы доңғалағынан 200 айналым артық айналады. Яғни мынау x плюс 200 болады, артық 200 айналым. Мынау x болады. Неше метр қашықтыққа барғанда дейді, бізден сұрап тұрғаны арба неше метр қашықтыққа барғанда жалпы жолын сұрап тұр. Так, оны табу үшін біз әуелі мына жерден кері пропорция құрып мына x-ті тауып алсақ, соның мәнін мынаған көбейтсек, біздің мына жолымыз шығады. Немесе x-тің мәнін 200-ге қосып мына санға көбейтсек, онда да осы жолымыз шығады. Кері пропорционал тәуелділік 2,18-дің 4,14-ке қатынасы тең x-тің x қосу 200-ге қатынасына. 2 şetki müşenin kubitnisi 2 ortağın müşenin kubitnisine ten. Sonda 2 ortağın müşenin kubitnisi 4,14 kubitu x. Ten 2 şetki müşe 2,18 kubitlengen x kosu 200. Tak, sonda 4,14x ten nerede jakşan açsam nanu her kaysına kubitim. Birinci x'ke kubitsem 2,18x қосу, сосын бұны 200-ге көбейтсем, так, түрден кейін бір саннан былай жылжытсам, мына жерден былай келеді. 28-ді 20-ға көбейтемін. 2-ні 28-ге 56, сосын бір нөл тіркеледі, 560. Сосын мына x барды мына жаққа келсем, ол мынадан азайтылады. Қосылғыш, бір қосылғыш қосындының мәнінен азайтылады, иә? 4,14x-тен 2,18x азайтылады. Тең 560 деген сан шығады. Так, 2-ні 0,12-ден қосып жүрсем, мына жерде дөңгелектен 3 шығады. Мына жерде 4,16. 4,16-дан 3,60 алғанда 1,16x тең 560 деген шықты.
O yerden x'i tabatın bolsam x teng 560'da kubitindinin mänin belgili kubitkişke bölemin. Demek ne jilde ötürdü oğa qara bir orınğa jılsam tak no 560 nejden 1 nol qosılat. Sonda 5600'dü 16'a bölemin. Endi onu sizler bölümün bilmeysizdir. Sonuqtan bunu men bağandap ne jilde bölüm körsetem. 5600'dü 16'a. Neden kayıramız? 3'ten beremiz. 7, 6, 18, 1 oyda. 3 oyda ağımen 4. 56'dan 48 alasız. 2, 2'den kosu çürseniz 58'den 50 alasız. Sonda 8 kalıp. Bundan 0'de tüsüremiz. 80. 80'de 16'a bölgenizde 5'ten beremiz. 5, 7, 6, 30. 3 oyda 5. Oyda 3'ten 8. Ayırması 0. Sonda buna 0 kaldı. Osun ol köp nesine tırkeledi. Sonda bu 350'ye ten oldu. 350 bu aynı alım. Arbanın artkı döngeleğinin aynı alımı. X. 350'leri de aynı alımı. Şimdi bizden sorup durganı arba kaşa kaşıklıkta bardı deyip sonu tabu için S ten 4.10'dan 4'ti 350'ye köp etemiz. Nanım nerede 350 saat sonra kubitimiz. Tak nanım oturdu 10'a kare çalışıp çesek nanı öldü alıp sayımız. Yani 44-35'e kubitim. ...35 kubitu 44. Dört yerde 5'im 20, 2 soyda 12, oydağı men 14. Tağı da 4'ke kubitim, sonunda osılay 140 şağıdı. Qosqanda 1560 degen şağıdı. Yani 1560 metr qaşıqtıqqa barat eken. Naqtıraq aytatın bolsaq 1 kilometr 560 метр қашықтыққа барады екен. Келесі есеп нөмірі 141. Так. Әрбір көршілес екеуінің бір-бірінен ара қашықтығы 4.12 метр болатын 77 қада бар. Осы қадаларды әрбір көршілес екеуінің бір-бірінен ара қашықтығы 3.18 метр болатын неше жаңа қадамен ауыстыруға болады дейді. Так. 77 қада бар. Қадалар тұр. Саны 77. 77. Көршілес екеуінің арасы 4.2 метрден. Осыны көршілес екеуінің арасы 3.8 метр болатын неше қадамен ауыстыруға болады дейді. Яғни арасы жақында дейді. Қада саны сұрақ. Но қада. Так, мына жерде неше бөлік 4.12 метрден қада екі басына да қадалғанда сонда 77'den бірді алып тастаймын. 76 бөлік. Сонда 76-ны 4.12-ге көбейтсем 5 метр оның ұзындығы арасы басынан аяғына дейін сол шығады. 76-ны 4.12-ге көбейтсем 12 бір ойда 14 ойдағымен 15 24, 2 soyda 28, oydağı 2'men 30. 2, 9, 1, 3.
түрдө эң бир самар 319,2 метр. 319,2 метр кашыктык. Сонда арасы өзгермейт. Арасы 319,2 метр калады. 4,2 метрден 2 кадан арасы. Жалпы ара. 2 кадан эс, 2 када. 4,2 метрден болады. Так, бөлік неше бөлік? 76 бөлік. Енді 3,8 метрден болғанда ол неше бөлік болады? X сұрақ дейік. Бұл қадан сан емес, бұл екеуінің арасы. Қадан сан табу үшін сосын сол X-ке бірді қосам, сонда қадан сан шығады. Но қада сан шығады. Өйткені нәжде екеуінің арасын табу үшін бірді алып сау отырмын. Демек осыдан кері пропорция құрамыз. 4,2-нің 3,8-ге қатынасы X-тің 76-ға қатынасына тең. Белгісіз ортаңғы мүше X-ті табатын болсам, 4,2-мен 76-ны көбейтемін. X-ті шеткі мүшесін сосын белгілі ортаңғы мүше 3,8-ге бөлем. Таяқына өтірді бір орынға бұл ары жылжытсам, надада жылжытам. Сосын 38-мен 76-ны 38-ге қысқартсам, надан 1 қалады, на жерде 2 қалады. 42-ні 2-ге көбейтсем, 84 бөлік шықты. Менен сұрап тұрғаны оның арасын емес. Неше жаңа қадамен ауыстыруға болады? Қада санын сұрап тұр. Сондықтан мен 84-ке 1-ді қосамын. Тең 85 қада керек. Барлығы 85 қада керек. Егер арасы 3,8 метрден болатын болса, жауап осы болады. Келесі 142-ші есепті көрейік. Есеп нөмірі 142. Бұл да жұлдызшалы есеп екен. Так, саяхатшылар катермен А пунктіне, В пункт, А пунктінен В пунктіне өзен ағысымен жүзіп барды, ал қайтарда А пунктіне теплоходпен келді. Өзен ағысының жылдамдығы 2 км сағат, теплоходтың меншікті жылдамдығы 26 км сағат, катердің меншікті жылдамдығының теплоходтың меншікті жылдамдығына қатынасы 8-13-ке қатынасындай, саяхатшылар А пунктіне, В пунктіне катермен 3,16 сағатта барса, қайтарда теплоходпен А пунктіне неше сағатта келеді дейді. Арақашықтық өзгерген жоқ. Тұрақты S километр 2 пункттің арасы. Так, біріншіде ол катермен өзен ағысымен жүзіп барды. В катердің жылдамдығы плюс В өзен ағысының жылдамдығы. Ал қайтарда теплоходпен жүзіп келді. Ағысқа қарсы қайтарда. Яғни теплоходтың жылдамдығынан өзен ағысының жылдамдығы азайтылады қайтарда. Өзен ағысының жылдамдығы 2 км сағат. В өзен ағысының жылдамдығы 2 км сағат. Так. Теплоходтың меншікті жылдамдығы 26 км сағат. Теплоходтың меншікті жылдамдығы 26 км сағат. Катердің меншікті жылдамдығының теплоходтың меншікті жылдамдығына қатынасы. Катердің меншікті жылдамдығының теплоходтың меншікті жылдамдығына қатынасы 8-13-ке қатынасындай.
саякатчылар А пунктуне, В пунктуне катер менен 3,16 саатта барса, вакыт 3,16 саатта барса, кайтарда теплоход менен неше саатта келеди? X саат. Сурак болсун сурап тур. Так, мына жерге 26-ны коебыз. Сонда В катердин жылдамдыгынын 26'a katnası teng 8'den 13'e katnasında. Bu şerden şetki müşe katerden menşikte jıldamdığın tavu olatın olsak 2 ortağın müşenin kubitinisi 26 men 8'in kubitinisi bölüm 13'e. Bu 2 13'e kıskarat 26 10. Sonda 2 2'nin 8'e kubitkende 16 километр саат. Бул катердин менчикти жылдамдыгы. Энди осудан жаңа пропорция чыгат. Жаңа пропорция. Нал жаңа пропорционал тәуелділік деген. Так, катердин менчикти жылдамдыгы мен мына өзен ағысын жылдамдығын қосам 16'ға 2-ні 18 километр саат. Жылдамдык мен 3,16 саатта жүрүп өтөдү. Так, теплоход жылдамдыгынан катер өзен агысынын жылдамдыгын азайтам 26'дан 2'ни алып саатын 24 км саат. Белгисиз вакыт X саат сурак. Кери пропорционал орундалат. Кері пропорционал тәуелділік 18-дің 24-ке қатынасы тең x-тің 3,16-ға қатынасы. Белгісіз ортаңғы мүшені тапқанда 2 шеткі мүшені көбейтемін, яғни 18 бен 3,16-ына бөлемін 24-ке. Так, мына екеуін қысқартып жіберсем, мына өтірді бұлары жылжытсам, әжігі 10 көбейтіледі онда, 36 деп алсам. 36 мен 24-ті 12-ге қысқартсам, мынада 2 қалады, мынада 3 қалады. 18 мен 2-ні 2-ге қысқартсам, мынада 9 қалады. 9 3-ке көбейтсем 27, 10-ы 10-ға бөлсем 2,7 сағат деген шығады екен. Так, сонда жауап В болып тұр. Жауап орындалады екен. Келесі 143-ші есеп. Есеп номері 143. Логикалық есеп па бұл сонда 143. Әрбір көршілес екі ағаштың арасы бір-бірінен 4 метр қашықтықта болатындай 6 ағаш қатар орналасқан дейді. 6 ағаш. 3-ші. 4-ю, 5-ю, 6 ағаш. Екеуінің арасы 4 метр. Ең шеткі бірінші ағаштан 3 метр қашықтықта, екінші ағаш пен аралықта құдық бар. Яғни, мына екеуінің арасында құдық тұр. Мына жерде. Құдық тұрған. Мына екеуінің арасы 3 метр құдыққа дейін. Так, осы жерде құдық бар. Құдықтан алған бір шелек сумен қатар екі ағашты суарлады. Бір шелек су екі ағашқа. Жетеді. Барлық ағашты суарып құдыққа қайта келгенде неше метр жол жүріледі дейді. Так, мына логикалық есеп е, былай қоршалып тұр. Бір, екі, үш, төрт. Төрт жерде төртім 16. Мына мен 17.
Birinci 17 metr barat, 17 metr qaytat. Plus. Sonda mına ekiyen su arıp geldi. Sosun mına ağam barıp gülü gürük. 8, nâjirge deyin 9. 9 metr barat, 9 metr qaytat. Plus. Kubitu. Onjeti metre vardı, onjeti metre kayttı. Plus 9 metre vardı, 9 metre kayttı. Tak, bir iş var anda mına ikiyen su arıp geldi, iki iş var anda mına ikiyen su arıp geldi. Yani mına ikiyen aldı o. Dadan 3 metre var, 3 metre kayttı. Plus 3 metre barat kayıtıp kip ötetti, mınanı su arıp kayıtıp geldi. Sonra 4 metre jüredi ya. Bula 3 metr, qayt kel, bula bula. Sonra 4 metr barıp qaytdı dek nəjige. Bəri 2-ge köbetilib tur, 2-ni çıxarıb jürsem 17 qosu 9 qosu 4. 13, 10 17-ge 30, 32-ge 60 metr çıxadı. Барлык жолго 60 метр кетет экен. Келеси эсеп номери 144. Мектеп таалимбагын коршоо үчүн кадалар дайындалды. Эгер ар бир көршөлөс 2 каданын ара качкан 4 метр өтүп алса, 8 када жетпей калат. 4 метрден алса 8 када жетпейт дейт, я. Так, эгер кадалардын ара качкан 5 метрден алса дайындалган кадалар дал жетет дейт. Кадалар саны белгисиз го, x. Даже 8 када жетпесе 8 када кошуу керек. Мектеп таалим багын коршоо үчүн неше када дайындалган? Яны x'ти табуу керек. Кери пропорционалдык 4'тин 5'ке катнасы тең x'тин x косу 8-ге катнасы. Ортаңгы мүшелердин көбөйтүнсө 2 четки мүшөнүн көбөйтүнсө тең. Сонда 5x тең 4x косу 4 8-ге өткөндө 32. Мына келет те мынадан азайтылат, кошулгучтун бирөө кошулдун мааниси. Тең 32. 5x'nin 4'ün 6 sayını bir yuva alat. Yani 32 kada gerek. E, 32 kada gerekimiz 32 kada dayındaldı. 32 kada bar. Dayındalgan 32 kada olubdur. Kelesi esep nömer 145. Esep teñder deydi. Jakşa ichinde 0.19 bölşektiñ alımında azaytılğan 3/1 qosılğan 0.175 azaytılğan 15/1 jakşa jabıladı. Bölüngen ikinci jakşada 0.15 azaytılğan 6/1 жакшы жабылады. Бөлүнген 12'den 5. Так, бул чекти сызайык. Бөлүмүндө жакшанын ичинде 7'den 5 азайтылган 0.14 кошулган 14'ten 11 жакша жабылады, бөлүнген тагы да жакша ачылады. Онун ичинде 3'ten 2 кошулган 0.18 азайтылган 15'ten 7 бөлүнген 2.5'ten 1 тең.
Amaldar. Da 10'dan 9 дегенди берет. 4 бүтүн 10'dan 9. Жай бир шик менен жазсак 10'dan 9. Азайтылган 3'тен 1. Кошулган 100'ден 75 25'ке кыскарган кезде 4'тен 3 дегенди берет. Азайтылган 15'тен 1. Асандардын эң киши ортак эселиги 60. Дажды 60 болушун 6'га көбөйтөм. Дажды 60 болушун 20'га көбөйтөм. Мына да 60 болушун 4'тү 15'ке көбөйтөм. Дажды 60 болушун 15'ти 4'ке көбөйтөм. 60. Экөөнүн көбөйтүнсү 54. Одан 20'ны алып тастаган кезде 34. Оган A2 ön köbetisi 45'ti kosam. 34'ke 45'ti kossam 79. Odan buna 4'te alıp tastasam 75 degen san kaladı. Әзірге осылай қала берсін. Екінші амал мына жақшаны үшін орындайық. 0.5 деген 10'dan 5 қысқарып келген кезде 2'den 1 болады. Азайту 6'dan 1. Ortak bölüm 6. Ejde 6 buluşun 3'ke kubitim. Ejde 6 özdür. 3'ten 1 dalıp sağında 2. Kıskarıp kegende 3'ten 1 bulat. 3'ünç amal. Tak, na 2 ön 5'ke kıskarıp çöreyin. 15'ke kıskarıp çöreyin der. Nerede 4 kalat, nerede 5 kalat. 4'ten 5 degen san. Onda 4'ten 5'te bölümün 3'ten 1'ge ya buna da 3'ten 1'e onu bölüm 12'den 5'ge 4'ten 5 sözü yazıladı bölüde kubitümün ağıstıranda buna 2 oran ağıstadı 1'den 3 bak kelesi kubitümün ağıstıranda buna 2 önünde oranlar ağıstadı 5'ten 12 oldu. 5 bin 5 kıskarat 4 bin 12 kıskarat ne jerde 3 kaldı. Bölümü 1'ınğay 1 alımında 3 köbüt 3 sonunda 9 şat. Ne jerde 1. 4'nşi amal ne jakşan işin orunda 7'den 5 azaytılığa 10'dan 4 10 men 4'te 2'ye kıskarat çözsem 5'ten 2 oladı. Қосылған 14'ten 11. Так. На 2'нен 2 деген бар. 2 көбейту 7 мынау. Сосын оны 5'ке көбейтсем 70. Ортақ бөлім 70. Мына жерде 70 болу үшін 10'ға көбейтем. Мына жерде 70 болу үшін 2 7 5 дедім, я? 2 7 5 14'ке көбейтем. Мына жерде 5'ке көбейтем. 70 болушын 14. 50 50'ден на 2'ні көбейтсе 28'ді алып тастаймын, сонда 22 қалады. 22'ге на 2'ні көбейтсе 55'ті қосамын. 50'ден 28'ді алғанда 22, оған 55'ті қоссам 77. 2'ün 7'ye kıskartsam 10'dan 11 deyken san çıktı. Besin şamal da jakşan işin orundayık. 3'ten 2 kosılgan 10'dan 8, 2'ye kıskarğın kese 5'ten 4 boladı. Azaytılğan 15'ten 7. Ortak bölüm 15. Dajda 15 bolu ışın 5'ke kubitim gerek. Dada 15 bolu ışın 3'ke kubitim gerek. Dajda 15 özü tır, 3'ten kubitpey kosam boladı. 10, kosu 12. 22, 22'den 7'n alğan kese 15.
15'ten 15'ке катнашып 1'ди берет. 6 шамал 10'dan 11 bölü 1 bölü 2,5'ten 1'de burası bu şekilde yazayım. Demesi yaza verik bakı 2,5'ten 1'de. Hepsi burası bu şekilde yazış 1'de. Sonra 5'ten 2'nin köbetisi 10, 11'de kossam 11 bulat. Ten birinci bölüngüş özü yazılat. Sosun bölüydü köbetimin ağıstıranda bir özüne özü keri, bir yazılat. Köbetim ınağın keri san 11'den 5. Ten, na 11 men 11 ketet, orındarında bir kaldı. 10 men 5'te 5'ke kıskartkanda mınajı da 1, mınajı da 2 kaldı. Bölümünde 2, alımında 1'ınğa 1. Yani 2'den 1'den yazılat. Так, бөлімінен осы алымынан 9 шықты. Соңғы 7 шамал. 9-ды бөл дейді 2-ден 1-ге. Яғни 9-ды көбейте мынаған кері сан 2-ге. Тең 18 шығады. Осылай шықты 145-те. Так, достар, осымен тақырыпты түйіндейік. 2 шаманың біріншісінің мәні неше есе артса, екіншісі шаманың мәні сонша есе кемейтін тәуелділікті кері пропорционал тәуелділік деп айтады екенбіз. Жалпы сол түйінділігін ережеміз. Тура пропорционал тәуелділік дегеніміз, егер екі шаманың біріншісі неше есе артса, екіншісі де сонша есе артатын. Немесе екі шаманың біріншісі неше есе кемісі, екіншісі де сонша есе кемейтін. Екеу қатар кемейді, екеу қатар артады. Ол тура пропорционал тәуелділік. Енді біреу кеміп, біреу артатын болса, немесе біреу артып, екіншісі кемейтін болса, ол кері пропорционал тәуелділік деп айтылады екен. Так, достар, онда осымен біз өзіміздің кезекті сабағымызды аяқтайық. Келесі сабақта кездескенше аман сау болып тұрыңыздар.